Армысыздар ой азат, аброй асқақ, иманы бері қазақ елі. Эфирде аптаның маңызды деген тақырыптарын таразылайтын үштаған ақпараттық сараптама бағдарламасы және сіздермен бірге мен Айнұр Тұңшыбаева бүгінгі шығарманы көретіндеріңіз. Қызылордаға көлік министрі келді. Маңызды жолдар туралы ол не деді? Келесі жылы жұмыс басталады, Ақтөбе жағына жұмыс басталады. Яғни ол жақта көліктердің жүру интенсиві жоғары, 16 мыңнан астам көлік. Ал мына Қызылорда жағында 8 мыңдай. Сондықтан біз басым бағыт Ақтөбе жағына қойғанбыз. Бейнеу Бозой автобаны Шалқармен жүре ме, әлде сексеуілмен өте ме? Халық алаңдаулы, нақты жауап әзір жоқ. Жалпы осы уақытта осы жаңа Бейнеу Бозой Шалқар немесе сексуал жолын қайта құру бойынша 7 нұсқасын дайындап, сол 7 нұсқаның 4-і осы біздің шешкен арқылы өтетін нұсқалы қарастырылған. Ағаспей елді мекенінде емдік шипа су, ыстық су бар. Ол ыстық суға Маңғыстаудан, жер-жерден, сол батыс өңірден келетін азаматтар жолдың қиыншылығын көріп. Айтпақшы, автобан тақырыбы облыс әкімінің асырында өткен брифингінде де қозғалды. Нәлібаев не деді? Көптің көкейінде жүрген Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінің Ақтөбе қаласына дейінгі аумақты бірінші санатқа ауыстыру болатын. Бұл жөнінде мемлекет басшысы үкіметке мәселені тез арада шешуді тапсырды. Сыртқа кеткен бюджет қаржысының тағдыры не болды? Халық оны сосын емес, бүгін білгісі келеді. Ұрланған активтер елге қайтады деген халықтың әзірге үзілмеген үміті мен сенімін күлпарша қылуға сіздердің хақыларыңыз жоқ. Облыста бірде бір мемлекеттік медициналық мекемеде МРТ жоқ. Бұны бір деңіз. Екіншіден, бірнеше ауруханада қорабы ашылмаған аппаратуралар тұр. Неге? Айтамыз. Алайда мемлекеттік бюджеттен бөлінген жалпы сомасы 378 миллион теңге. Құрылғылардың іс жүзінде пайдалануы осы уақытқа дейін қамтамасыз етілмей, қабылданған уақыттан бері тиімсіз тұрғаны анықталды. Естеріңізде болса, құрметті көрермен, өткен аптада біз облыс аумағында салынатын жолдың бағыттары мен жобасы туралы айтқан едік. Оған себеп болған Бейнеу-Бозой автобанының құрылысы болатын. Бұл күре жолдың 5 нұсқасы бар. Соның басым бөлігінде Шалқарға басымдық берілген. Біздің жақ жанама ретінде ғана қаралған. Бұған қатысты сексеуілде өткен қоғамдық тыңдауда құзырлы ведомство өкілдері халықтың наразылығын өз көзімен көріп, өз құлағымен естіді. Халық жолдың сексеуілді тік бойлай өтуін талап етіп отыр және бұл уәждің қаншалықты тиімді екенін алға тартып, нақты деректермен, экономикалық есептермен түсіндірді. Әлбетте жол керек. Жүк жолаушы тасымалының көлемі күн сайын өсіп барады. Ал бұған дейін дабыл қаққан Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінің Қызылорда мен Ақтөбе облысы аралығын жалғайтын жол құрылысы келер жылы басталады. Негізі бұл жолдың жайын білесіздер. Біздің аумақта автобан тарылып төселген. Салдарынан жол көлік апаты жиілеп, жұрт бейбіт өмірде ажал құшып, мүгедек болып қалуда. Кең жолды тарылтқандары жазасыз кетті ғой. Енді бір жұмысты екі жұмыс қылғалы отыр үкімет. Бұл жолдың құрылысы туралы еліміздің көлік министрі Марат Қарабаев өңір тұрғындарымен жүздесуінде хабарлады. Қабылдауда қоғам белсенділері облыс аумағындағы тасымал артериясына қатысты түйткілді тұстарды министрге жеткізіп, мәселені төтесінен қойды. Халықаралық апто дәлізбен тәулігіне арлы-берлі 10 мыңға жоқ көлік жүріп жатыр. Бұл жол талап бойынша кемінде 4 жолақты болуы тиіс еді. Осының салдарынан тар жолда тайғақ кешкен тағдырлар аз емес. Мезгіл мәселесі мәжіліс мінберінде бірнеше мәрте көтерілді. Жұртшылықтың жанайқайынан президент те қағыс қалған жоқ. Жуырда өңірге келген жұмыс сапары барысында жауапты тұлғаларға түйткілді тез арада шешуді тапсырған болатын. Қазір ауқымды жобаның құжаттама жұмыстары жүргізілуде. Бұл бойынша келесі жыл жұмыс басталады, Ақтөбе жағына жұмыс басталады. Яғни ол жақта көліктердің жүру интенсиві жоғары, 16 мыңнан астам көлік. Ал мына Қызылорда жағында 8 мыңдай. Сондықтан біз басын бағыт Ақтөбе жағына қойғанбыз. Оның құжаттары дайын және құрылысын келесі жылы бастаймыз. Ел жұртқа түсіндіріп айту қажет. Қызылорда жағынан бастау үшін ешқандай құжатымыз жоқ. Бірінші техникалық негіздеме қажет. Одан соң жобалық сметалық құжаттама қажет. Бірақ біз шешім қабылдап отырмыз, тек қана техникалық экономикалық негіздеме жасап, соның шеңберінде құрылысын бастаймыз деп. Сонымен көптен күткен жол құрылысы ең тез дегенде келер жылдың соңында басталмақ. Ол үшін жауапты министрлік халықаралық қаржы институттарының көмегіне жүгінуді жоспарлап отыр. Енді осы екінші кезең басталғанда біздің Қызылорда облысының жол компаниялары осыған қатысты деймін. Ол қатысу үшін
bu konkurstun talaplarını soğan dengeye keltiru kerek. Sebebi bizdin kompaniyalardın özünün dengeye, karşılık jağdayı jetpeytindey dengeye ökülüp koyat konkurstun talaplarını. Sonra bizdin kompaniyalar amal jok sonun subkontraktına barıp şeteldik kompaniyalarının jumıstarın atkarıp otur. Ülken joldardın barşasına şeteldik karşılık institutundan akça tartıp oturmız. Olardın konkurs ötküzü rasmidemesi şeteldik talapmen ötküzüledi. Ondagi eng basты koyulup oturan talap katışuşu aleuetti kompaniyanın jıldık abarotu kança bolat degen. Sol abarot ülkende bizdin kompaniya katısa almaydı. Sonun kesirinen bärlik jakta şeteldik kompaniyalar köyüp ketti. Жиында жұртшылық саладағы өзге де күрмеулі мәселелерді министр назарына ұсынды. Мәселен, қоғам белсенділері Бейнеу Шалқар жол құрылысы жобасының тиімсіз тұстары өте көп екенін жеткізді. Әсіресе Сексеуіл кент тұрғындарының талабы ескерусіз қалып отыр. Сексеуіл арқылы жол солтүстікке 20 км алыс болса, Алматы оңтүстік қазақстан орталық Қазақстанға 305 км айналма болып кетеді. Сексеуілден бірден базойға кетіп қалуға болады. Ол біріншіден мынау өткен көліктерді айналма жолына жүру жол жағдайларынса, екіншіден солтүстікке қарай өзіңіз білесіз ма, арызбен арадың ортасы үнемі қыс болатын, көктайғақ болатын, адам қауіпсіздігі. Біздің айтып отырған Бейнеу Шалқар ол үлкен жоба бар. Үлкен жоба, яғни орталық Қазақстанды батыспен екеуін қосу. Ары қарай Ырғызға шығып, одан соң Амангелдіге шығып, одан соң ары қарай арқалыққа шығатын бір жол. Яғни бұл бір бөлігі. Көлік министрі бұл мәселе әлі де қоғам талқысына ұсынылатынын жеткізді. Мұнан соң Марат Кәрімжанұлы тұрғындарға жеке қабылдау жүргізіп, ұсыныс пікірлерін тыңдады. Осы жаңадан салынғалы отырған Бейнеу-Бозой автобаны Шалқарға кете ме, әлде Сексеуілдің үстімен жүре ме деген күдік әлі сейілмей отыр. Себебі әлі министрлік бір шешімге келген жоқ. Қазір қоғамдық тыңдаулардың қорытындысымен танысуда. Жолдың біздің облыс аумағымен өтуі экономикалық әрі климаттық тұрғыдан да ұтымды екенін жарыса айтып жатырмыз. Бұған қатысты құзырлы мекеме Қазавтожолдың да өз пікірі бар. Бейнеу-Бозой Шалқар немесе Сексеуіл автомобиль жолын қайта жаңарту бойынша өздеріңізге белгілі, ағымдағы жылдың 27-ші қараша күні Сексеуіл кентінде бізде қоғамдық тыңдаулар өтті. Сол қоғамдық тыңдауларда 5 нұсқа, 5 нұсқаның 2 нұсқасын бізде осы Сексеуіл кент арқылы жүргізу қарастырған екен. Одан кейін жобалаушы мекеменің қызметкерлері сол жерде тағы да бірнеше күнге қалып, тағы да екі нұсқасын қарап, жалпы осы уақытта осы жаңа Бейнеу-Бозой, Шалқар немесе Сексеуіл жолын қайта құру бойынша 7 нұсқасын дайындады. Сол 7 нұсқаның 4-і осы біздің Сексеуіл арқылы өтетін нұсқа болып қарастырылған. Енді мен айта кететін жайт, бұл жерде бұл жобаның тапсырыс берушісі болып автомобиль жолдарының комитеті болып табылады. Қазіргі уақытта жобалаушы мекемелер техникалық, экономикалық негіздемесін дайындап жатыр. Алдын ала бағаларын анықтап, оны жаңа тапсырыс берушіні өткізгеннен кейін, әрі қарай енді комитетіміз министрлікпен жұмыс жасап, қай нұсқаны қабылдаған жөнінде қосымша хабардар ететін болады. Сексеуілдіктердің пікірін Арал ауданы мәслихатының депутаты да үстемелей түсті. Бұл жолдың халық үшін маңызы зор. Тек сексеуілдіктер үшін емес, Арал ауданындағы Ағыспедегі ыстық судан еміздеп дертіне шипа тапқандар саны артуда. Сондықтан еліміздің батыс бөлігі түгелімен жолдың біздің аумақпен өтуіне тілекші. Бейнеу-Бозой Шалқар автомобиль жолының салынуы қазіргі таңда біздің Арал ауданында, оның ішінде Сексеуіл кентінде үлкен мәселеге айналып отыр. Ол жолдың қазіргі таңда біздің оңтүстік облыстағы өзіміздің ағайындарымыздан бөлек Сексеуіл кентінде, оған қарасты жаңа Арал ауданына қарасты Ақбасты, Құланды, Ағаспе, Қосаман елді мекендеріне үлкен халыққа жол асылып жатса, осы оң шешімді үлкен қолдау болып, қанша инфрақұрылым дамып, кәсіпкерлік дамып, оның ішінде қазір сол төрт ауылда тұратын қаншама ауру сырқау біздің ағайындарымыз бар, сол ағайындарымызға үлкен қолдау болар еді. Оның үстіне Ағыспе елді мекенінде емдік шипа ыстық суы бар. Ол ыстық суға Маңғыстаудан,
жер-жерден сол батыс өңірден келетін азаматтар жолдың қиыншылығын көріп, сол алған емдеріне шамалы ренішін білдіріп кетеді бізге. Сондықтан осы жолдың түсу маңыздылығы, біз қаншама сексеуілден бастап, төрт елді мекенді қамтып жолмен, сонымен туристік біздің ем алуға келетін өзіміздің қазақстандықтарды қабылдауға үлкен оң әсерін береді деп ойлаймын. Сонымен қатар енді бұл жолдың тиімділігі қазір Батыс Қытай Еуропа жолына қосқан жағдайда біздің мамандардың есептеуі бойынша Шалқар жағы мен осы біздің сексеуіл жағын салыстырғанда көп ұтатын жерлері бар. Оны әлде де дәлелдеп, жолдың сызбаларын дайындап, әлде де жобаны қамтып, және кеміс жерлеріне өздерінің жобаларын енгізіп жатыр. Соған байланысты әлде де бұл жол бірінші жыл емес қозғалып отқаны. Облыстық фракцияда да, аудандық фракцияда да әріптестерімізбен бірге қозғап, 3-4 жылдың көлемі болды. Бұл жол бізге қарай тартылуына үлкен қолдау жасап, адамдар, қоғам қайраткерлері өзінің пікірін білдіріп атқанына. Сондықтан Бейнеу, Базой, Шалқар жолы осының өз бізге ауданымызға, облысымызға тиесілі жолдары осы Қызылорда облысы Арал ауданы сексеуіл кентінің үстімен өтсе үлкен оң нәтижесін береді деп ойлаймын. Бұған дейін айтып өткеніміздей, жаңа автобанға қатысты президентке де хат жолданды. Енді облыстық қоғамдық кеңес атынан да арнайы хат жіберілмек. Айтпақшы, аталған автобан мен облыстың маңызды мәселелері бойынша күні кеше облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев Астанада брифинг берді. Әрдайым назардың санасында жүретін әкімнің кезекті іс-шарасы қалай өтті? Хайп іздегендер керегін ала алды ма? Бір таразылап өтсек. Елде ылғи назар нысанасында жүретін санаулы әкім бар. Солар арқылы хайп жинақсы келетін топ түрлі сюрприз ұйымдастырады да отырады. Сол санаулы әкімнің жүріс тұрысы да, отбасылық жағдайы да, киген киімі де таққан сағаты да әлгі хайп жиылшы топтың көзінен таса болмайды. Сол санаулы әкімнің баспасөз мәслихаттары мен брифингтерде ұзақ уақытқа созылып, құйтырқы сұрақтар қарша бұрап жатады. Сол санаулы әкімнің ішінде біздің облыстың басшысы Нұрлыбек Нәлібаев та бар. Журналист болған соң Астанада орталық коммуникациялар орталығында өтетін барлық брифингтен хабардармыз. Сонда байқағанымыз, журналист блогерлердің хәм парақшасына көп қаралым жинақсы келетіндердің айналдырғаны біздің әкім. Қай жерден қыршып түссем екен деген ниетпен отырады. Жанашырлар сондайда кейіп жатады. Бірақ кейде ойлайсың, олда жақсы шар, көптің бірі емес дегендей. Әлқиса, күні кеше бұйыл осымен екінші рет Нәлібаев елордада брифинг берді. Маусым айында 2,5 сағатқа созылған сондай брифинг бұл жолы да дәп солай өрбіді. Сұрақ көп болды. Кей тілшілер жауап беріліп кеткен сұрақтарды тағы қойып тұрды. Неге? Мүмкін Нәлібаев нервілесін деген шығар. Бірақ әкім эмоция жетегінде кетпеді. Бір сұрақ қанша рет қойылса, сонша рет жауап беріп тұрды. Бүкіл брифингті бедерлеуге уақыт жетпес. Біз үшін маңызды деген бірек сұрақ бойынша алынған жауапты жария ете кетейік. Қызылорда қаласы мен Ақтөбе облысын жалғайтын екінші санатты жолдың жайы бүгінгі күннің басы тақырыбының бірі екені мәлім. Міне соған қатысты және Қызылорда Жезқазған бағытындағы жолдың құрылысы турасында жауап мынадай болды. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы қазан айындағы сапар барысында өңір үшін маңызды мәселелерге қатысты тарихи шешімдер қабылдады. Көптің көкейінде жүрген Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінің Ақтөбе қаласына дейінгі аумақты бірінші санатқа ауыстыру болатын. Бұл жөнінде мемлекет басшысы үкіметке мәселені тез арада шешуді тапсырды. Қоғамда жиі қозғалған Қызылорда Жезқазған автожолы президентіміздің тікелей тапсырмасымен қайта жаңғыртылуда. Жоба құны 108 миллиард 500 миллион теңге. Қызылорда аумағына тиесілі 216 шақырым жолдың қазіргі таңда 104 шақырымы аяқталды. Су көлемі жыл сайын кеміп барады. Оны несін жасырамыз? Бір акваторияны арда емген көршілес елдер судың бетін өзіне бұрып алек. Кейбіреулер осыны ескере көршегуді шегеру керек дегенді көп айтуда. Бұл сұраққа қатысты әкімнің берген жауабы. Келесі жылы енді біз осы суды аз қажет ететін дақылдарға көңіл бөліп, соны көбейтуге жұмыс жасап жатырмыз. Енді бұрада енді күріштеді әрине тым азайтуға болмайды. Өйткені біздің өңір, біздің шаруалар осыған бейімделген. Биыл 352 насос жұмыс жасап, бір пайдаланған суды қайта пайдаланып, осы барлық егістікті біз сумен
қамтамасыз еттік. Облыс әкімі құзырлы органдарға қай жерде заң бұзушылық бар тексеріңдер деп тапсырма беруде. Тіпті сол тексеру органдарының құрамына қоғам белсенділерін де қосып отыр. Кім заңды бұзып отыр, кім жұмыртқадан жын қорқып отыр, бәрін көзі қарақты қауым көріп біліп отыр. Елге шын жан ашитындар сол елдің қисық шегесін түзеуге, шыртық жерін жамауға әзір тұрады. Ал хайп қуғандар жоқ жерден бәле қуады. Әңгіменің ашығы да осы. Айнұр Тұңшыбаева, Жангелді Әлібаев, Үштаған. Бүгінде Қазақстан әлемдік аренада 193 елдің арасында электронды үкіметтің даму деңгейі бойынша 28-ші орында, киберқауіпсіздік бойынша 31-ші орында, азаматтардың электронды қатысу рейтингісінде Қазақстан 15-ші орынға ие болды. Бұл әлемдегі ең жақсы көрсеткіштердің бірі. Digital Intelligence Index рейтингісінде Қазақстан цифрландырудың даму жылдамдығы бойынша 20-ші орынға ие болды және цифрлық әл-ауқаттың одан әрі дамуы бойынша ең перспективалы елдердің тобына енді. Келер жылы үй пәтер бағасы қандай болмақ? Жылжымайтын мүлік нарығы мен құрылыс саласында бағаның айтарлықтай көтерілуі де бола қоймас. Бұл ретте бағаға ықпал етуін жалғастырып отырған инфляцияны қаперден шығармаған жөн дейді сарапшылар. Дейтұрғанмен қазіргі баға сақталмайтыны әмбеге аян. Жарықтың құны өспек. Қазақстан Республикасы энергетика министрлігі электр энергиясына тарифтерді түзету туралы ақпараттық хабарлама таратып үлгерді. Хабарламада елде электр қуатының шекті тарифтері тағы көтерілуі мүмкін екені айтылған. Ведомство өкілдерінің түсіндіруінше тарифтің ұлғаюы жөндеу науқанын жүргізу және энергия өндіруші объектілердің тұрақты жұмысын қамтамасыз ету үшін қажетті материалдар мен жабдықтарды сатып алу және тасымалдау құнының өсуіне байланысты дейді. Шетелге заңсыз шығарылған активтер туралы билік ең алғаш рет қасіретті қаңтардан кейін ашық айтқан елесінде. 21 қаңтарда отандық ірі бизнес өкілдерінің басын қосқан Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық байлықтың тең жартысы 162 адамның қолына жинақталғанын жария етіп, жағдайды шұғыл өзгерту керек деді. Мемлекет басшысы үкіметтің кеңейтілген отырысында министрлер кабинетіне 2 айдың ішінде сыртқа заңсыз шыққан қаржыны активтерді қайтару жөнінде тапсырма берді. Содан бері не өзгерді, қандай жұмыс атқарылды? Шетел асып кеткен бюджет қаржысы мен жалпы ұлттық байлықтың тағдыры Ұлытауда өткен ұлттық құрылтайда да талқыға түсе емес пе? Халық сол ақшалардың тағдыры не болғанын білгісі келеді. Кейін ертең емес, бүгін көргісі, бүгін білгісі, бүгін игілігін сезгісі келеді. Әйтпесе, әділетті жаңа Қазақстан туралы сөз қозғаудың өзі қиын емес пе? Аталған мәселені күні кеше мәжіліс депутаты Ермұрат Бапи де тағы бір еске салды және құзырлы органдардан есеп сұрады. Сайланғанына осы қарашада бір жыл болған президент Қасым Жомарт Тоқаев өзінің 7 жылдық құзырет аясында атқарылуы тиіс программалық міндет ретінде әлеуметтік әділеттілік орнату басты бір бағдарламалық бағыты болатынын алғашқы жолдауында жария еткені мәлім. Ал бұл президенттік парызды орындау заңсыз жылыстатылған активтерді елге қайтаруға тікелей байланысты екені де мемлекет басшысы өз аузынан айтты. Міне осы аса ауқымды міндетті орындау үшін президент өз жарлығымен уәкілетті орган активтерді қайтару жөнінде комитет құрғанына кеше 5-ші желтоқсанда 2 ай болды. Сол 2 айдың ішінде бұл комитеттің іс-әрекеті жөнінде тырс еткен хабар жоқ. Комитеттің қызметінен қазақстандық қоғам мақұрым. Сондықтан активтерді қайтару жөнінде заң қабылдаған депутаттар Асылов пен Сүйіндіков мырзалардан мынау сұрақтардың жауабын білгісі келеді. Ел президенті белгілеген тапсырмаларды орындау бағытында комитет қандай күштік структуралық құрылыммен жұмыс істеп жатыр? Бүгінде комитеттің құрамында қанша қызметкер бар? Еске салайын, президент алғашында комитеттің штаттық саны 130 адам болады деп белгілеген еді. Комитеттің шетелдік юрисдикциялар мен халықаралық іздестіру бюроларымен жұмыс істейтін бөлімінде қанша қызметкер жұмыс істейді? Осы өткен 2 айдың ішінде елге қайтарылған активтер бар ма комитет тарапынан? Болса оның көлемі қандай? Соңғы бір ашық ақпаратқа қарағанда, сіздер Қазақстан халқына қорына бұған дейін түскен 850 миллиард теңгені малданып отырған жайларыңыз бар. Сіздер қоғам алдында комитеттің құпия емес алғашқы іс-шараларын жария етіп, көпшілік алдында бір пресс-конференция беретін уақыт болған жоқ па? Ұрланған активтердің елге қайтарылуын қазынаға қаржы түсетінін бағып,
Sizlerin sereketlerinizi anıdıp oturgan koğam bar ekenini ımıtpañızdar. Urlanğan aktivler elge qaytadı degen xalqtıñ äzirge üzülmegen ümiti men senimin külparşa qılığa sizlerin haqlarıñız joq. Biz de oğan jol bermeymiz. Al endi sizler üntünsiz jatkan kezde eski Qazaqstanның kleptokrattarı el ekonomikasını qaytadan basıp aluğa qam jasauda. Jılsatılğan aktivlerdi qaytaru zañın qabıldağan deputattardıñ alında sizler qaşan esep bermek oylarıñız bar. Ал депутат Азат Перуашев министрлер корпусының көбісте бейқам екенін, былайша айтқанда тісі жоқ, жауапкершілікті итеріп салуға бейім екенін, ылғи сындарлы сәтте президент қана жүретінін, үкімет бұғып қалатынын, қысқа қайырғанда жігерсіз екенін ашына айтты. Президент Токаев билгы жолдауында біріншіден нақты салаларға қатысты шешімдерді әзірлеу және орындау міндеті сондай-ақ түпкі нәтиже үшін жауапкершілік толығымен министрлерге жүктеледі. Бұл әкімдерге де қатысты мәселе. Екіншіден, экономикалық саясаттың іске асырылуына үкімет толығымен жауап береді. Бюрократияға салынбай, президент әкімшілігіне жалтақтамай, экономиканы дербес басқарудың барлық әдіс тәсілдерін қолында ұстауға тиіс деп үкіметке нақты тапсырма берді. Бұл шешім күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет қағидатына толығымен сәйкес келеді деп білеміз. Яғни үкімет бұдан былай әкімшіліктің емес, президент пен парламенттің алдына есеп беруге тиіс. Алайда үкімет бұл тапсырманы орындауға әлі де асығатын емес. Сауатты болып көрінетін министрлер жауапты сәтте жалт беріп, әкімшіліктен қонды нұсқауларды күтетіндігін көріп жүрміз. Әліге дейін күрделі мәселелер тек президенттің тікелей бұйрығынан кейін ғана қабылданады. Бұл президент жолдауындағы жоғарыда аталған тапсырмаға қайшы келеді. Біріншіден, президенттің жолдауындағы тапсырмасын жүзеге асыру бойынша үкіметтің және үкімет мүшелерінің шешімдері өздігінің дербес болуы үшін қандай нормативтік өзгерістер енгізілді? Екіншіден, бұл өзгерістерді іске асыру үшін қандай заңдарға, мысалы, үкімет туралы конституциялық заңға тағы басқа тиісті толықтырулар керек болса, үкіметтен осындай бастама бола ма? Болмаса, мәжіліс депутаттары бұл жұмысты қолға алуға даяр. Басқаны қайдан су мәселесіне бейқам отыруға болмайды. Президент тапсырма берді, бірақ үкімет оны тиісті деңгейде орындап отырған жоқ. Сондықтан мықты қадағалау болу үшін арнайы комиссия құру керек. Иесіз жатқан айдындар бар, одан қалды. Кейбір көлдерді жекешелендірген байшыкештер білген істеп отыр. Сондай-ақ каналды өз қажетіне бұрған белден басқыштар бар. Соның барлығын тексеру керек, деді депутат Бақытжан Базарбек. Дабыл қағатын уақыт келді. Мысалы, 2040 жылы елімізде су тапшылығы 15 миллиард текше метрді құрайды. Бұл шамамен Арал теңізіне пара-пар су. Ойлап қараңыздаш, еліміз таза ауыз су ретінде пайдаланатын судың көлемі кемі 50%-ке азаяды. Сонда әрбір екінші менің отандасым ауыз сусыз қалады деген сөз емес пе? Ал ауыз сусыз адам 3 күн ғана өмір сүретінін білесіздер. Бұл өте қауіпті. Екіншіден, еліміздің даласы көктемде көлге айналса, жазда шөлге айналады. Бұл мәселе жыл сайын қайталанып отырса да, әлі күнге осы шешілер емес. Табиғаттың бізге берген ресурсын құмға құйып жатырмыз. Мәселен, кеңес кезінде әрбір совхоз жауын шашын мен қар суын жинайтын, шағын су қоймалары болатын. Өткені оның бәрі ішкі су қорымыз. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев су тапшылығы мәселесін дер кезінде көтеріп, арнайы 20 жаңа бөген салу мен 3,5 мың шақырымдық каналды жаңғыртуды тапсырды. Бірақ бүгінгі үкіметтің салғырт әрі баяу қимылынан жақын арада Қазақстандағы су тапшылығы мәселесі шешім таппайтын көрінеді. Оған бірнеше дәлеліміз бар. Мысалы, ресми деректер бойынша елімізде 1478 гидротехникалық құрылғы бар. Оның ішінде 342 су қоймасы, 219 дамба, 119 су торабы, 313 тоған бар. Олардың 333-і республикалық меншікте, 895-і коммуналдық меншікте. Ал ең қызығы, 228-і жеке меншікте болса, 22-сі иесіз қалған су қоймалары.
Су қоймалары ең басты стратегиялық нысан екенін білуіміз керекпіз. Сондықтан да еліміздегі мұндай маңызды су сақтау нысандарының көпшілігінің жекешеленіп кеткені бізді қатты алаңдатады. Су қоймалары мен көлдердің қожайындары не істеп, не қойып жатқаны белгісіз. Олардың қаншалықты тозығы жетіп тұр, оны нығайту бойынша қандай шаралар қолға алынған, ол жағы да беймәлім. Жеке меншік нысан болғаннан кейін оның аумағына ешкім бас сұқпайды. Мемлекеттік бақылаудан да тыс қалуда. Ал жекелеген фактілер бойынша мемлекеттік жер кадастр базасында тіпті табиғи жолмен қалыптасқан көлдер әкімдіктермен жер телімі ретінде беріліп кеткен. Қожайындар көлдерді қоршап халықтың наразылығын тудыруда. Бұл жағдай кемде 5-6 облыста орын алады. Сондықтан да еліміздегі осындай көлдер мен нысандарға толықтай түгендеме жасап, жай күйін нақтылау қажет болса, оларды тез арада мемлекет меншігіне қайтару кезек күттірмейтін іс болып табылады. Су пайдаланудағы келесі бір маңызды нысан бұл каналдар. Мәліметтер бойынша елімізде шамамен 3,5 мыңдай магистралдық және шаруашылық каналы бар. Олардың жартысынан астамы әбден тозығы жеткен, соның салдарынан 60%-ға су құрдымға кетіп жатыр. Бұл үлкен шығын, демек бар судың өзін ысырап етіп дұрыс пайдалана алмай отырмыз. Нағыз үнемдеу осы жерде, ағайын. Жалпы каналдардың кімнің иелігінде екені де анық емес. Олардың да біразы жекеменшікке өтіп кеткен. Судың сұрауын сұрайтын кез келді. Қасым Жомарт Кемелұлының осыған ерекше назар аударып, каналдарға қатысты берген тапсырмасы өте орынды. Оны толығымен мен қолдаймын. Осыған орай, мәселенің маңыздылығын ескере отырып, Аманат партиясы жанында арнайы комиссия құру қажет деп есептеймін. Осы денсаулық сақтау саласына айтылатын сын көп. Әлеуметтік желі бетінде наразылыққа толы посттар өріп жүр. Бекер емес әрине. Бәрін айтта бірін айт, біздің медициналық ұйымдарда не бір мықты аппаратуралар бар екен. Бірақ олар қорабынан да алынбапты. Мүлдем пайдаланылмаған. Науқастар болса ел аралап ақшасын сыртқа шашып жүр. Неге дейсіз бе? Өткені ол аппаратураларда жұмыс істейтін маман жоқ дейді. Парадокс па? Парадокс. Одан қалды, облыс бойынша бірде бір ауруханада МРТ аппаратур жоқ. Бәрі жекенің қолында. Ауыз жаласқан ақ халаттылардың бизнесі жүріп тұр. Осы және денсаулық саласына қатысты басқа да мәселелер облыстық қоғамдық кеңестің отырысында жария етілді. Сондай-ақ облыстың басты құжаты алдағы 3 жылдық бюджеттің жобасы таныстырылды. Облыстың алдағы бюджеті қандай болмақ? Трансферт, салық түсімі, басқа да кірістер дегендей. Шығыстары қандай? Қай сала қанша сұрап отыр? Алдағы 3 жылдық бюджет жобасы қамтылған құжат бас аяғы 180 беттен тұрады екен. Баяндамашы облыстық экономика және қаржы басқармасының басшысы Қамбарбек Мүбәрәков ықшамдаған нұсқада таныстырды. 2024-2025-ға арналған облыстық бюджеттің өз кірістер келесі көлемде белгіленуде. Яғни 2024 жылға 46 миллиард теңге, 2025 жылға 42,7 миллиард теңге, 2026 жылға 42,7 миллиард теңге. Оның ішінде салықтық түсімдер төмендегідей көлемде белгіленуде. 2024 жылға 37,9 миллиард теңге, 2025 жылға 40,1 миллиард теңге. 2026 жылға 42 миллиард теңге. Жалпы келер жылға облыстық бюджет жобасының көлемі 505,6 миллиард теңге. 2025 жылға 536,2 миллиард, 2026 жылға 527,6 миллиард теңге деңгейінде жоспарланып отыр. Дейтұрғанмен бірнеше маңызды ұсыныс енбей қалған десті кеңес мүшелері. Елді мекендердің талдарын есепке алуы тиіс деген талап бар. Соған байланысты ұсыныс бергенбіз. Енді сіздер қалаға, ауданға ұсынып отырсыздар, бірақ енді жалпы облыстық қаржы басқармасы ретінде ол аудандардың қаланың шамасы келе ме оған? Мысалға бүткіл облыстағы талдар санап шығуға осы жерде бұрынғы қоғамдық кеңестерде бұл мәселе көтерілген. Бірақ әлі бірінен біріне сілтеп шешілмегелі жатыр осы мәселе. Өйткені санын білмегеннен кейін оған бөлініп отырған қаржының тиімділігін де білмейміз. Біз жылда пәлен байталы ектік дейміз, бірақ оны егіліп жатыр ма, шығып жатыр ма, оның ештеңесін білмейміз, өйткені есебі жоқ оның. Қызылорда облысы экологиялық аймақ. Қызылордада қаласында ең үлкен мәселе экологиялық кәріз жүйесі және мынау аяқ су мәселесі. Біз мынау 3 жылдық бюджетте Қамбар Әмеңгелдіұлы экологиялық шығынға мынау кәріз жүйесіне және аяқ су мәселесіне ешқандай қаражат қарамаймыз. Соны біз кеше өткенде біз комиссияда қарағанбыз, ұсыныс бергенбіз.
Енді ол мәселе шешілу керек. Егер бүгін ол мәселені шешпесек, 3 жылға дейін ешқандай экологиялық мәселеге ешқандай көңіл бөлінбейді деген сөз ғой. Ол қалай болды? Енді ол олаңғайсыздау нәрсе ол. Демек өзін аймақ экологиялық аймақ осыған қаражат бөлу керек. Экологиялық шығындарға тиісті мекемелер өзінің капиталды бюджет ақшасын төлеп отыр. Сол қаражатты осы шығынға салу керек қой деп есептеймін мен. Жоқ, сұраса салам бұл қаржыны, сұраса. Енді айтпайсыз, сұраса салар деп. Айтып тұрмын, жауап та бердім хатпенен. Ұсыныс берсе қарастырамыз деп жаздым ғой. Екінші мәселе Антикор тарапынан облыстық денсаулық сақтау басқармасына қарасты мекемелердегі коррупция тәуекелдеріне жүргізілген сыртқы талдау. Бұл саладағы проблеманы айтсаң, Манас жыры секілді таңды таңға ұруға болады. Облыста бірде бір мемлекеттік негіздегі денсаулық мекемесінде МРТ аппараты жоқ. Науқастың бәрін жеке емдеу орындарына жіберіп жатыр. Ешбір басшының бұған бас ауырып отырған жоқ. Қайта болмағаны жақсы. Әрқайсысы үстіне процент алып отыра бергенді дұрыс көреді. Несін жасырамыз? Одан қалды Арал, Қазалы, Сырдария, Жаңақорған аудандарының ауруханаларында құны 384 миллион теңгелік 30 медициналық құрал жабдық шаң басып қорапта тұр. Мұндай мысалдар жетіп артылады. Перинаталдық орталықтың өзінде де бас шайқататын дерек бар. Облыстық перинаталдық орталық 20-шы жылы 332 миллион теңге ғимараттың ауа зарарсыздандырудың жүйесіне күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізген. Аталған жұмыстардың жүзеге асырылуы мен қолдануын қамтамасыз ету мақсатында 46 миллион теңге қосымша трансформатор сатып алынған. Алайда мемлекеттік бюджеттен бөлінген жалпы сомасы 378 миллион теңге құрылғылардың іс жүзінде пайдалануы осы уақытқа дейін қамтамасыз етілмей, қабылданған уақыттан бері тиімсіз тұрғаны анықталды. Осылайша бұл бағыттағы жұмыстардың орындалу түпкілікті мақсатына жетпей, іс жүзінде осы айтылған ауа зарарсыздандыру құрылғысын орнату мәселесі 3 жыл бойы өз шешімін таппаған. Мәселенің ауқымдылығы мен өзектілігін тексеру комиссиясы қорытындысы да куәландырады. Оған сәйкес ғимараттың ішінде ауа жетілдіру ағыстары дұрыс болмау салдарынан 20-шы жылы 116, 2021 жылы 93, 22 жылы 87 баланың неонатальды өлімі орын алған. Ескеретін жайт, статистикалық мәліметтерге сәйкес 22 жылы Қызылорда болса бала өлімінің көрсеткіші бойынша республикада 5-ші орында болса, ана өлімінің көрсеткіші бойынша тіпті 3-ші орынды иемдеген. Денсаулық сақтау саласында әлеуметтік сақтандыру жүйесінен аударылған қаражаттың 70-85%-ын бірлесіп орындаушыларға жіберу әдетке айналған. Емханалардың бәрі солай жасап отыр десе болады. Ставка бөлуде ақшаны артығымен төлеу де бар. Құжаттарға сүйенсек, кейбір дәрігерлердің күнделікті 16 тіпті 24 сағат жұмыс жасағаны жазылған. Біреу бір ставка түгілі жарты ставкаға жете алмай жүрсе, кейбіреулер қағаз жүзінде 200 ставкадан қайырып жүр. Бармақ бас көз қысы деген осы. Аққалатылар артығымен ақшалған. Антикор бұл ретте қадағалау бағытын жалғастыра беретінін айтты. Ал қоғамдық кеңес денсаулық сақтау саласын арнайы кеңес отырысында қарауға шешім етті. Айнұр Тұңшыбаева, Ғалымжан Қожақов, Жангелді Әлібаев, Үштаған. Ия, мынадай жағдайда бізге жау керек емес ау. Қазақ біткен бір-біріне жан ашымайды, қайта бір-бірінің соңғы тиынын санап алуға даяр. Құдай жаудан сақтасын дейміз ғой. Жалпы жан-жағымызда не болып жатыр? Біле жүрек. Сыртқы саясаттан аз кем ақпар. Өзбекстан Республикасы конституциясын қабылданғанына 31 жыл толуына орай сол елдің президенті жазасын өтеп жатқан, жасаған іс-әрекетіне шын жүректен өкінген және кінәлі деп танылған бір топ адамдарға рақымшылық жасау туралы жарлығына қол қойды. Қаулыға сәйкес 334 адамға кешірім жасалды. Рақымшылық жасалғандардың 18-і шетел азаматы, 23-і әйел, 15-і 60 жастан асқандар, 88-і тыйым салынған ұйымдардың қызметіне қатысқандар. Ресей президентінің сайлауы келер жылдың 17 наурызына белгіленіп отыр. Енді сайлау науқанына қызу дайындық басталады. Еске сала кетейік, қазір көрші елді 71 жастағы Владимир Путин басқарып отыр. Ол билікке 1999 жылы келген болатын. Бүкіл әлем көз тіккен саяси шара осы сайлау болатын сыңайлы. Ол түсінікті де.
Жыл аяқталып қалса да, Израильдік парламент елдің жаңа бюджетін қабылдамай отыр. Оның құжатын 3-ші және 4-ші оқылымға дайындау үшін қаржы комиссиясы қарауда. Өткені соғыстың шығыны қайта-қайта өсуде. Газа секторындағы ұрыс қимылдары басталғанда қаржы министрлігі бұл соғыс бюджетке жалпы алғанда 100 миллиард шекелге, шамамен 27 миллиард долларға түседі деп бағаланған. Алайда соғыс ауқымы кеңейген сайын шынайы шығын одан бірнеше есе көп болатыны анықталып отыр. Криптовалютаға деген қызығушылық мемлекеттік органдарға да жетті. Кейбір елдерде биткоин ресми төлем құралы ретінде қолданылады. Жақында Сальвадор президенті биткоин инвестициясынан рекордтық 3 миллион доллар табыс тапқандарын жариялады. Бүгінге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет. Күн суыды, бірақ қазақтың көңілі суымасын. Ал көңіл суымас үшін өз халқымызды, туған жерімізді сүйе білу керек. Өткені сүйген жүрек әркез ыстық болады, ал ыстық жүрек суыған көңілді ыстады, жылтады. Осыны ұмытпаңыз. Елдігіміздің ұштағаны, бүтіндігі, берекесі, бірлігі бекем болсын. Әрдайым қазақ елінің аманатын тіледі ағайын.